Алматыда жер сілкінісі болды. Бұған төтенше жағдай департаменті қандай шара қолданды? Жер сілкінісі түнгі 12 мен таңғы 6 аралығында қайталана ма? WhatsApp'ta тарап жатқан қауесеттер рас па? Бұл туралы сәлден кейін Массагет арнасына тіркеліп видеоны WhatsApp чаттарға таратыңыз. 4-ші наурызда сағат 11:22-де Алматы қаласында жер сілкінісі болды. Жер сілкінісінің эпицентрі Қазақстан аумағында. Алматы қаласынан оңтүстікке қарай 31 километр жерде орналасқан. Алматы қаласы 5 балдық жер сілкінісін сезді. Уақытша Алматы қаласы метро өз жұмысын тоқтатты. Алайда жұмыс орнын тастап бәрі қашқан жоқ. Себебі жер сілкінісіне қарамастан операция жасаған дәрігерлер желіде халықтың ыстық ықыласына бөленді. Кардиология ғылыми зерттеу институтында хирургтар төтенше жағдайға қарамастан науқасты аман алып қалу үшін операция жасауын тоқтатпаған. Сондай полиция қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Оқиға кезінде қалада 9 балдық жол кептелісі орын алды. Оқушылар мен студенттер сабақтан босатылды. WhatsApp желіде өңірлерден құтқару қызметкерлерін Алматы қаласына алдырып жатыр деген алып қашпа ақпарат тарап, түнгі 12 мен таңғы 6 аралығында жойқын жер сілкінісі болады деп ел ішінде дүрбелең басталды. Расымен осы уақыт аралығында жер сілкінісі бола ма? Төтенше жағдай өкілдері бұл ақпаратты жоққа шығарды. Алматы облысы төтенше жағдайлар департаменті азаматтардан әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде тарап жатқан жалған ақпаратқа сенбеулерін сұрайды. Тек төтенше жағдай министрлігі және төтенше жағдай департаменті парақшаларында жарияланған ақпараттарға ғана сенулеріңізді сұраймыз. Дүрбелеңге салынбай, сабыр сақтаңыз, деді ведомство өкілі. Тексерілген шынайы ақпаратқа ғана сенуге шақырамыз. Өзекті тың жаңалықты Массагет сайтынан оқи аласыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.